үшінші курс физика мамандығының студенттеріне нанотехнолог кіріспе пәні бойынша бірінші дәріс. Дәрістің тақырыбы нанотехнологиялардағы кванттық эффектілер. Дәріс жоспарында үш сұрақ бар. Біріншісі энергияның кванталуы, екіншісі қатты дененің аумақтық теориясы, үшіншісі потенциалдық тосқауыл. Оның биіктігі. Технология бұл латын сөзінен техне, өнер шеберлік және логос ғылым. Технология дегеніміз бұл өнім шығару процесінде материалды өңдеу, жасау, оның қалпын, қасиеттерін, формасын өзгертуге арналған құралдар мен әдістерінің жиынтығы. Оптикалық құралсыз көзге көрінетін объектілер макроскопиялық деп аталады. Макро, латын сөзі ол үлкен деген сөз. Макроскопиялық денелер көптеген атомдардан құрылады. Мысалы, тас балта немесе авиалайнер. Кесе, балта мен орындықтың жасау технологиялары бұл макроскопиялық дүниенің технологиялары. Микроскопиялық объектілер деп бірден 100 микрометр мөлшерлі объектілер аталады. Микро – ол кішкентай деген сөз, латын сөзі. 1 микрометр – ол 10-6 дәрежедегі метр, яғни метрдің миллионнан бір бөлігі. Биологиялық клетка, қанның эритроциті және тағы сондай сияқтылар – бұл микродүниенің объектілері. Электрондық микросхемаларды алу, генді модификациялау – бұл микродүниенің технологияларын мысалдары. Нанометрлік объектілер – деп, бірден 100-ге дейін нанометр мөлшерлі объектілер аталады. Намыз, латын сөзіне ол карлик немесе торбық. 1 нанометр ол метрдің миллиардтың бір бөлігі. Келесі суретте әртүрлі табиғи және жасанды объектілер көрсетілген. Атомдар мен молекулалардың мөлшерлері 0,01 1 нанометрге дейін. Мұндай деңгейде физика, химия, биология ғылымдары арасындағы шектері жойылады. Нанотехнологиялар дегеніміз, бұл нанометрлік мөлшерлі бар материалдарды, құрылғыларды және жүйелерді жасау және қолдану. Мұны жаңа айтып кеткен сурет, мұнда көрсетілгендей атомдар деңгейі, клетка, шаш, шаң тістеуге, адам, жаңа Париждегі Эйфель бағаны, және де континент, жер, яғни бәрі астрономиядан бастап, геология, әлеуметтік ғылымдар, биология, нанотехнология ол шамамен осы 10-800 метрден. Одан төмен бұл химия, атомдық және ядролық физика саласы. Бірінші ғылыми техникалық революция, ол индустриалдық деп, немесе энергетикалық деп аталатын, ол 1769 жылы Уаттың бұл қозғалтқыштың негізгі патентін алуы. Содан басталды. Екінші ғылыми техникалық революция, оны ақпараттық деп атап кеткен, 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарында микроэлектрониканың дамуы. Ал үшінші техникалық ғылыми техникалық революция бұл нанотехнологиялардың дамуы. 1900 жылдың 14-ші желтоқсанында неміс физиктер қоғамының отырысында Макс Планк мынадай болжам жасады. Жарықтың энергиясы квант түрінде шығарылады. Кванттық энергиясы оның жиілігіне пропорционал. Етең болады H ню, немесе H таяқшасы бар көбейтілген омега. Бұнда H таяқшасы бар ол H бөлінген 2π, бұл Планк тұрақтысы. Ал жарық ағының энергиясы ол етең болады N H ню. Бұнда N дегеніміз бұл 1, 2, 3 әрі қарай бүтін сандар. Энергияның кванталуы бұл энергияның тек қана белгілі дискретті мәндерге ие болуы. 1927 жылы Дэвисон, Томсон және Томсон никель монокристалында электрондардың дифракция құбылысын байқаған. Ал 1924 жылы Луи де Броль М массасы және В жылдамдығы бар бөлшектің еркін қозғалысын
лямбда ұзындығы бар бөлшек қозғалатын бағытта таралатын монохроматты толқын түрінде алуға болады деген. Онда лямбда ол H бөлінген MV. Мына суретте көрсетілгендей, яғни бөлшек, массасы бар бөлшек, оның импульсы бар, ол толқын түрінде қарастыруға болады. Атом деңгейлерінің орналасуы. Мына бірінші суретте бұл атом, жалғыз атом. Оның деңгейлері бар. E1, E2, E3. B суретінде бұл молекула, ол екі атомнан тұрады. Мұнда деңгейлер екіге бөлшектеледі әрқайсының. Себебі Паули принципі бойынша, Паули принципі не деген? Бір энергетикалық деңгейде екіден артық электронның болуы мүмкін емес. Мұнда бұдан мынандай салынды. Бір атом екіншіге жақындағанда деңгейлер екіге бөлшектенеді. Сондықтан молекула екі атомнан тұратын болса, мұнда бастапқы E1 деңгейі ол екіге бөлшектенеді, E2, E3 әрқарай солар әрқайсы екіден бөлшектенеді. Ал егер нанокристалды қарастыратын болсақ, мұнда сәйкесінше бөлшектену көбейеді. Ал кристалдың ішінде, мұны көріп отқандай G суретінде, мұнда бөлшектенген деңгейлер өте көп. Нанокристалл пайда болғанда деңгей аралық қашықтықтар азаяды, бірақ та олар дискретті қалып бола береді және бір-бірінен ажыратуға болады. Ал монокристалл құрылғанда атомдар саны шамамен 10-18 дәрежеде кем болмайды. Ал деңгей аралық қашықтық шамамен 10-18 дәрежедегі электрон вольтқа тең. Сонда деңгейлер бір-бірінен ажыратылмайтындай болады. Энергетикалық деңгейлердің үзілмейтін тобы аумақ деп аталады. Аумақ ол рұқсат етілген және тыйым салынған болып екіге бөлінеді. Рұқсат етілген аумақ дегеніміз бұл энергияның деңгейлері бар және онда электронның болуы рұқсат етілген аумақ. Тыйым салынған аумақ бұл энергияның деңгейлері жоқ және онда электронның болуына тыйым салынған аумақ. Квантты өлшемді эффект бұл нанобөлшектердің өлшемі азайғанда энергетикалық ауысулары мен сәулелену кванттар энергияларының артуы. Бұл квантты өлшемді эффект. Енді валентті аумақты қарастыратын болса, бұл валентті электрондармен құрылған энергиялық аумақ. Валентті аумақтан жоғары орналасатын аумақ бұл өткізгіштік аумағы деп аталады. Заттардың біз білетіне топ-топқа бөлінеді. Диэлектриктер, металдар, жартылы өткізгіштер. Енді диэлектриктерде валент аумақ электрондармен толтырылған, ал өткізгіш аумағы бос болады. Сондықтан диэлектриктерде электроөткізгіштер жоқ. Металдарда өткізгіш аумағының бөлігі толтырылған, валент аумақ толығымен толған. Жартылы өткізгіштерде басқа диэлектриктерге қарағанда тыйым салынған аумағы шағын болып табылады. Және де 150-200 кельвин температурадан төмен олардың валенттік аумағы толтырылған, ал өткізгіштік аумағы бос болады. Жылу қозғалысы энергиясының есебінен электрондардың бір бөлігі бөлме температурасында тыйым салынған аумақтан өтіп кетеді де өткізгіштік аумағына орналасады. Мына суретте көрсетілген EG1 және EG2 тыйым салған аумақтары бар. Жартылай өткізгіштердің қос түрін қолданып, потенциалдық тосқауыл немесе кванттық шұңқырды алуға болады. Мына жерде көріп отқандай, екі аумақ, EG1, EG1, екі аумақ алатын болсақ, енді бір EG2-нің бұл тосқауыл. Яғни мына орналасатын электрондар мына тосқауылдан өте алмайды. Мына өткізгіштік аумақтары. Мынау төмендегі валент аумақтар. Егер де біз қос EG2 аумақты алатын болсақ, онда жаңағы потенциал кванттық шұңқыр болып табылады. Яғни осы бөлшек мына жерге түскен кезде ол шыға алмайды, себебі оның энергиясы жеткіліксіз. Потенциал тосқауылдың классикалық жағдайының мысалы ол шариктің ауыр күші өрісіне қозғалу. Суреттегі таушықты потенциалдық тосқауыл ретінде алуға болады. Себебі
шариктің көтерілуі h биіктігі өскенде оның потенциалдық энергиясы артады, ал кинетикалық энергиясы азаяды. Анықтама. Потенциалдық тосқауылдың биіктігі деп, бөлшектің таушық төбесіндегі потенциалдық U тең болады mgh энергиясы аталады. Егер де шариктің кинетикалық энергиясы осы потенциалдық тосқауылдың биіктігінен жоғары болса, бөлшек таушықтан екінші жағына домалап кетеді. Ал егер де оның кинетикалық энергиясы потенциалдық тосқауылдың биіктігінен төмен болса, ол жартылай биіктікке көтеріліп шамамен сол кейін қарай домалайды. Кері қарай. Әртүрлі тыйым салынатын аумағы бар, жартылай өткізгіштерден құрылған потенциалдық тосқауылдан сол жақтан орналасқан электрондар тосқауылды өтуге жеткіліксіз энергия ие болады. Екінші жартылай өткізгіште электрондардың өтуіне тыйым салынады. Бірақ та тосқауыл бірнеше атомдық қабаттардан құрылатын болса, электрондардың бір бөлігі тосқауылдан өтуі мүмкін. Мұндай эффект туннельдеу құбылысы деп аталады. Және де неғұрлым тосқауылдың геометриялық өлшемдері және тосқауыл биіктігі мен бөлшектің кинетикалық энергиясы айырым аз болса, соғұрлым электронның тосқауылдан өту мүмкіндігі көп болады. Туннельдік эффект былай тұжырымдалады. Егер кванттық бөлшек потенциалдық тосқауылдың бер жағында орналасатын болса, онда бөлшектің толық энергиясы тосқауылдан төмен болған жағдайда оның тосқауылдан арғы бетіне өту мүмкіндігі болады. Және де осы бүгінгі сабақ бойынша ұсынылатын әдебиеттер тізімі 4 әдебиет. Алдыңғы үшеуі ол электронды түрде кітапханада бар. Және де 4-ші ол қағаз түрінде кітапханада алуға болады. Енді осы бүгінгі тақырып бойынша сұрақтар. 1-ші сұрақ. Өлшемдері бойынша объектілердің класқа қалай бөлінеді? 2-ші сұрақ. Ғылыми техникалық революциялар қандай болды осы адамзаттың дамуында? 3-ші сұрақ. Металдар, диэлектриктер мен жартылай өткізгіштердің аумақтары қандай болады? 4-ші сұрақ. Нанокристалда атом деңгейлерінің орналасуы. 5-ші сұрақ. Туннельдеу құбылысы дегеніміз не?